елімізде атом электростанциясы құрылысына қатысты тиісті консультациялар басталды бұл туралы энергетика министрі алмасадан сәтқалиев айтты оның сөзінше әуелі арнайы үкіметтік комиссия құрылат ол конкурстық процеске қатысатындармен ашық конкурстық диалог жүргізеді қытай мен оңтүстік кореяда кездесулер өтті оларда электр мен құрылыстың өзіндік құны сондай ақ нысанның құрылысын уақытылы аяқтау кепілдігі сияқты мәселелер ескерілген сонымен қатар қауіпсіздік мәселелері бүкіл әлеуметтік пакет қаржыландырумен қамтамасыз ету бағытында да жұмыстар атқарылып жатыр деді министр достаточно большой объем работ проводили бұл диалог аясында үкіметтік комиссия тиісті ұсыныстарды даярлайды кейіннен осы ұсыныстар қазақстан республикасы президенті жанындағы энергетикалық кеңесте қарау үшін үкімет басшылығы алдында таныстырылады қаржы экономикалық блок бойынша құқықтық мәселелер бойынша кеңесшілерді тарту жоспарланған мұнымен қоса техникалық кеңесші де болады